Терроризммен күресу үшін тыйымды мемлекеттері бірлесе қимылдауы керек. Себебі әлемдегі ахуал әлі де тұрақсыз, әсіресе Сирия мен Ауғанстандағы түрлі қарулы топтардан достастық елдеріне қауіп бар. Бұл туралы Мәскеуде өткен тыйымды елдері терроризмге қарсы күрес жөніндегі ұлттық орталық жетекшілерінің 12-ші кеңесінде айтылды. Жиында жаһанды қауіп-қатерге қарсы тұру үшін өзара жедел ақпарат алмасудың және терроризмді қаржыландыруға жол бермеудің маңыздылығы айтылды. Тараптар сонымен қатар биыл күзде бірнеше елдің аумағында өтетін антитеррор 2019 бірлескен жаттығуына дайындық барысын пысықтады. Біз әлемдегі террористік ұйымдардың белсенділігіне қарап, жағдайдың әлі де күрделі екенін әрі шиеленісіп тұрғанын көреміз. Қазір ТМД елдерінің қауіпсіздік қызметтері Сирия, Ирак және Ауған Пәкістан аймағындағы жағдайды қиын деп бағалап отыр. Алайда ТМД аумағындағы ахуалға келетін болсақ, қауіпсіздік органдары мен арнайы қызмет орындарының жұмысының арқасында біздің азаматтарымыз терроризм қаупінен барынша қорғалған.